Қазақстан-Қытай қарым-қатынасын одан әрі дамыту жайы бүгін мемлекет басшысының еліміздегі Қытай Халық Республикасының елшісі Чан Ханхуэймен кездесуінде сөз болды. Тараптар Қытай басшысының елімізге жасалатын алдағы мемлекеттік сапарына дайындық мәселелер жөнінде де әңгімелесті. Нұрсұлтан Назарбаев екі ел арасындағы достық пен сенімге негізделген серіктестік жылдан жылға нығайып келе жатқанын тоқталды. Чан Ханхуэй болса, Қазақстан-Қытай қарым-қатынастары қазір өзінің даму тарихындағы ең жоғары деңгейге көтерілгенін атап өтті. Отношения Казахстана и Китая очень дружественные, близкие, доверительные. И визит премьера Каасяна в Казахстан был очень успешным. Обо всем договорились. И вот идея «Один пояс, один путь» и «Нурлы-жол», который «Светлый путь», они совпадают между собой. И все, что вот мы делаем, дорогу Западный Китай, Западная Европа, железную дорогу, газовые магистрали, все совпадает. Великий шелковый путь. Стратегия Китая. Казахстан екмелу стратегиясы және Қытай арманы бағдарламасы мақсаты мен мерзімі жағынан ұқсас. Қазақстан мен Қытай тату көршіған емес, стратегиялық серіктес. Біз Қазақстанның ел ішіндегі және өңірдегі тұрақтылықты сақтауға бағытталған ұмтылысын қолдаймыз. Қытай тарапы достық пен екі жақты қарым-қатынастарды жоғары бағалайды.